Хей, сәлем, достар! Енді сіздерге бір нәрсе айтайын. Сіздер менің видеомды көріп, әшейін кетіп қаласыздар, иә, достар. Сіздер лайк басып кетіңіздер және комментарий жазың. Комментке жазсаңыздар, өздеріңізге жақсы, маған да жақсы. Егер де бассаңыздар, мен сіздердің арналарыңызға кіремін. Кіремін де, бәріңізді видеоңызды көріп және де лайк басып кетемін. Көп лайк мен басқан көрдім ме, достар? Міне, қараңыздар, достар, міне, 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 бастым. Көрдіңіздер ма, достар? Сіздер сеніңіз, бәріне басып. Міне, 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 сіздердің комментарияларыңызға да жазамын. Және де, достар, сол үшін ше, маған комментарияға жазып кетіңіздер. Және де қараңыздар, достар, мен бұған подписка еткенмін. Қараңыздар, вы подписать деп тұр, еще всеге қойып тұр, қойып қойған, иә. Достар, егер комментарияға жазсаңыздар, жақсы болады, сіздерге жақсы болады, иә. Достар, мен алдап жатқан жоқпын, дәлелдеп көрсеттім. Егер де видеоларыңыз көп болса, көремін тынбай. Өйткені, достар, сіздер Қызылтияс деген білетін шығарсыздар. Осы мен, бұл менің жазуым, менен көп подписчик. Мен бірақ бұның бәрі видеосын көріп, көп видео шығарған көрдім, бұның бәрін көріп қойғанмын. Бұның бір видеосын көре алмай қалғанмын. Онда міне, бұл қайсы десеңіздер, өте жаман прикол. Көрме, көрме, көрме дегенде, енді көрме, көрме дегенде, көрмей қойған жоқпын, көрдім, обязательно көрдім. Енді, достар, сау болыңыздар енді.